Сәлем достар, сіздермен бірге Нори Геймер тағы да. Сіздермен бүгін мен сіздерге жаңадан сатып алған үйімді көрсететін боламын. Ал кеттік. Достар, қазір сіздерге жаңадан сатып алған үйімді көрсетемін. Жартысын көшіріп қойдым. Енді аз-ақ қалды. Мына седлоны достар осы кузницадан тауып алған болатынмын. Ал кеттік. Енді қанша дегенмен кузницада тұра бермеймін ғой енді. Өрмекшіні алып тастау керек. Алып алайық, бісміллә деп кірейік. Міне мен кіріп қойдым, сіздерге таныстырып өтейін. Міне мына жақ қонақ бөлме, міне диван, мынау үлкен телевизор. Міне мына жаққа заттар, киім-пиім салады кірген кезде. Мына жақ әлі дайын болған жоқ. Міне мына жақ кухня, ас бөлмесі, заттар істейтін. Міне бірінші этаж осы, екінші этажға көтеріліп көрейік. Үйіме обзор видео достар. Міне мына жақта қонақ күтетін бөлме. Ал мына жақта тағы бір бөлмелер бар. Міне. Міне. Тағы бір. Міне. Мен осы бөлмеде тұратын боламын. Үйді сыртынан көрсетіп шығайын. Міне, айтпақшы, міне екі жақтан екінші этажға шығуға болады. Міне осы үй, сау болыңыздар достар.